Мен Айнагүл халық қызы, қолөнершімін, осы Орал қаласының тумасымын. Қолөнермен біраздан бері айналысам. Мектеп кезінде де жаңа тоқу, кестелеу деген сияқты қолөнер түрлерімен айналысып жүрдім. Бертін келе жаңа 10 жылдың турасы болған шығар, киіз басу өнеріне қызығып, оны да бұрын әжелерімізден көріп өстік. Қанымызда бар шығар деп ойлаймын, енді сол киіз басумен өзім айналысып бастап, алғашқыда өзім жасап көріп, ол кезде үйренетін ешкім болған жоқ айналамда. Әжелеріміздің жасаған киіздерін көріп өстік, қалай жасайтындарын естідік, сол білгеніммен бастап кеттім. Бірақ көбіне жаңа киім жасаумен айналыстым, өзім тігінші болғандықтан. Алғаш жасаған бұйымым жаңа кеудеше, күртеше сондайлар болатын. Мен сіздермен жібек матасынан жүн мен ою салып басылған шапан жасайтын боламын. Бірге үйренеміз. Бізге алғаш қажет материалымыз мынадай маргелан жібек матасы қажет болады, және де меранос қойдың жүні қажет болады. Алдымен біз оюымызды жасап аламыз. Ол үшін жүннен талдырма жасаймыз. Бұл шапан жазғы өте жұқа шапан болады, сондықтан да өте жұқа талдырма жасаймыз. Ол үшін бізге тек жүн қажет, сосын мынадай қара төсем жасадым мен, себебі жүніміз ақ болғандықтан көрінбейді бізде ақ фонға. Бұл қойдың, меранос қойдың жүні түтілген, тазартылған, жуылған жүн дайын. Өте жұқа бұйым жасауға өте ыңғайлы. Алдымен біз қазір жеңін жасап аламыз. Жеңіне арналған оюымыз жасаймыз. Киіз басу өнері жаңа мүлдем ұмытылып кетті десе де болады. Үйде даже жасап берген жаңа анамыздың киізінде пайдаланбаймыз. Бәрі жинап тастады десе де болады, бар болса да бір жерге жинап тастады. Сол киіз солай жойылып кете ме деген менде үрей, қорқыныш болды. Солай ұмытылып кете ме киіз, сонда ешкім ары қарай біздің бала шағамыз көрмей қала ма деген. Сол киіз басу өнері дамыса екен деген мақсат болды. Қайтадан жаңғырса екен деп сол мақсатпен бастадым. Оның ішінде жаңа киізді ешкім пайдаланбайтын болғасын ойладым. Сол техниканы неге басқа жерге пайдаланбасқа деп. Киімге, белдемше жасап, тапшкі жасап, солай бастадым негізі сондай мақсатпен. Ең алғаш енді кітапханаларға барып іздендім, ең алғаш. Содан кейін жа интернет желісінен видеоларды қарадым. Солай-солай кішкене тәжірибе жинап, бір үш ай, кем дегенде үш ай солай бірінші іздендім. Мақалалар оқып, журналдардан қарап іздеп. Анамда тігінші болған, өзі самоучик тігінші дейді ол. Ешқайда оқымаған, сантиметрлік ленті таспада ұстамай, солай пішіп, көйлек тігіп өзіне. Маған да сол дарыған жаңа бірі мен қасиетім, суреттен не болса біреудің үстінен көрген киімді айнытпай қайталап соны істей аламын. Тіге аламын, сап, тігетін деймін. Сол қасиетім болар деп ойлаймын. Жаңа көрген бұйымды фотосуреттен, жаңа интернет желіден көрген бұйымдарды қайталап жасай аламын. Бір қабат төсем бітіп қалды, болды. Енді көлденеңнен салдық, енді тігінен екінші қабатын қарама-қарсы бағытта саламыз. Бар жоғы екі қабат төсем жасалады. Содан кейін жылы сумен сулап, сабындап бастаймыз басуды. Бұл талдырма болғандықтан шала басамыз.
төсемімізді шала басып, сабындап, сол сабындаған күйінде кептіріп аламыз. Жылу сақтағыш қасиеті жоғары. Сосын оны пайдаланғанда жаңа аллергия болмайды. Басқа синтетикалық маталар мысалы шаң жинайтын болса, киізден бұйым пайдаланғанда ондай кемшіліктері жоқ. Сосын аяқ киім көп жасаймын мен. Жаңа өзімде қыста жүннен жасалған аяқ киім киім. 5-6 жыл болды оны пайдаланып жүргеніме. Ең алғашы өзіме жасап жаңа эксперимент дейміз ғой. Киіп көрдім жаңа күзде бастап жасап алдым да, қыста кейдім, суға да кейдім, қарға да. Жаңа бір ерекшелігі суға түсіп кетсең де жаңа киіз аяқ киім суды өзіне сіңіріп алады да, аяғыңа су бармайды. Өзің бойында ұстап тұрады суды киіз. Сосын қайтадан кептіріп алып кие бересің ары қарай. Сосын мысалға біз бір жерге жиналысқа барып ұзақ отырып қаламыз. Енді басқа бір сапасыз, жаңағы жасанды былғары дейміз ғой, эко-кож дейміз, ондайлардан мысалға сапасыз аяқ киіммен отыра алмайсың да жылы зданияның ішінде. Жаңағы бір мекемелерге барып жиналыста отырып қалатын болсаңыз аяғыңыз ыстықтайды. Ал мынада таңертеңнен кешке дейін киізден жасалған жаңағы аяқ киіммен отыра берсеңіз аяғыңыз ыстықтамайды да ешқандай жаңағы дискомфорт болмайды, отыра бересіз. Сосын жаңағы жүннен жасалған бұйымдар жеңіл, жаңа үлкен кісілерге ыңғайлы. Сосын бір байқағаным, жаңа шамалы суықтап тұрсаңыз, тамағыңыз ауырып тұрса, сол жүннен жасалған бұйымды аяқ киім киіп, я болмаса кеудешесін киіп, я болмаса жаңа шарфты мойныңызға орасаңыз, кәдімгідей әсері бар. Үйде соны пайдаланамыз жанұямызбен. Сосын жаңа бел ауыратын үлкен кісілер жаңа дұз жиналған дейміз ғой, соны өзім қайнатама эксперимент ретінде пайдаланып көрдім. Жаңа белдемше жасап бердім, аяғына тәпішкі жаңағы бір ай байқадым, бір ай бойы кигізіп жаңа шешпеңіз деп. Жаңа аяғы ауруы қойды, тәпішкіні күндіз кигізіп қоямын және де түнде де ұйықтағанда да киіп жатыңыз деп. Сондай нәрселер байқағанмын. Төсем жасап болды. Енді тексеріп шығамыз, бәрі жері тегіс пе, бір келкі ма. Жүн аз түскен жерлер болса, қосуға болады. Енді міндетті түрде құрғақтай осылай басып біріктіріп аламыз. Су себелемей тұрып аздап осылай жұмыстанып аламыз. Сонда жақсы бірігет, ажырамайды жүн талшықтары. Енді бізге ары қарай қажет материалдар синтетикалық мынандай сетка мата қажет болады. Неге синтетикалық десеңіздер, жүнге жабысып қалмас үшін басып жатырғанда синтетикалық мата болу керек. Сосын жылы су қажет. Суымыз ыстықта емес, салқында емес, жылы болу керек. Және де кез келген сабын пайдалануға болады. Сұйық сабында болады, қатты сабында болады. Кімге қандай ұнайды, өздері шешеді. Сосын сүлгімізді дайындап қоямыз. Суды мынадай су сепкіш пульверизатормен де себуге болады, немесе қолмен де болады. Екі әдісінде көрсетейін. Мен өзім қолмен себелеймін. Қолмен де біркелкі себелеп шығуға болады. Сосын қолыңызды сабындап жіберіп, ары қарай
жинге сууда толық сиңирип чыгабыз. Және де сабындап отырамыз. Бірге. Немесе суға сабынды арнайы құйып, сұйық сабынды солайда пайдалануға болады. Бұл жерде бізге артық судың да қажеті жоқ, сондықтан да артық суды шығарып сүлгімен алып тастауға да болады. Артық суы шыққан суын былай алып тастаймыз. Енді талдырмамызды жайлап қол алақанмен қатты баспаймыз, жайлап. Осылай жартылай басамыз. Тез ұқсат басып тастауға болмайды, тек жүн бір-біріне бірігіп кіріктірілгенше басамыз да кептіреміз. Талдырмамыз қазір кепкеннен кейін оюымызды оямыз сосын. Ашып қарайық. Ұстауға келіп тұр. Жүні талшықтары бөлек ажыратылмайды. Осы қатты сабындаған күйі кептіру керек бізге. Сабынмен бірге кептіргенде құрғатпай, шаймай жақсы формасын сақтайды. Енді бізге кептіру үшін төңкеріп, полиэтилен пакетінен ажыратамыз. Енді осылай матасымен бірге кептіреміз. Басында тапсырыс болған жоқ, мен өзім жасап жүрген бұйымдарымды тегі жәрмеңкеге жаңа сатуға шығарып, өзімнің магазинде қойып жүрдім. Бұл кезде кісілер қызығып, тамсанып, таңғалып, солай танысып кетеді де, ондай көп тапсырыс болған жоқ. Ал енді қазір 4-5 жылдың туырысы болған шығар, тапсырыс беретіндер көбейіп келе жатыр. Оның ішінде көбінің сұрайтыны бір қызығы, оюмен жасап беріңіз дейді. Оюсыз жасасаң, дәл осындайды ою өрнек салып жасап беріңізші дейді. Көбінің сұранысы сол. Ал енді біздің талдырмамыз кепті. Кептіріп алдық. Енді бұл бізде жең болатын бір жеңіміз. Енді осы жеңге ою саламыз. Ол үшін мынадай карандаш болады, өзі кетіп қалатын су тесе. Сонымен жеңнің пішімін саламыз. Бұл енді бір жеңіміз. Қалған бөлшектерінің бәрін осы әдіспен жасап шығамыз. Алдыңғы бойды, артқы бойды. Мен қазір сіздерге жеңді көрсетіп жатырмын. Енді артығын қиып тастасақ та болады. Жеңнің формасын жасап қиып аламыз. Енді оюының суретін салып, симметриялы етіп, бір жағына суретін салып, бірге ойып аламыз. Бізде шеттерінде тігіс түсетін болғандықтан, талдырманың жаңа тігіске түсетін жерлерін қалыңдау етіп қалдырамыз.
оюдун формасын ар ким өзүнүн каалоонча жасай берүүгө болот. Эң басты шарты тигиз түсөтүн жерлер тутас калуу керек. Оюубуз тутас оюлат. Үзүлмөй тутас оюп чыгуубуз керек. Мындай этип мен туюк этип аяктадым мен. Энди ушуну оюп алабыз кайшы менен. Мен экинчи бетине мен сүрөт салган жокмун. Экөөн бүктеп оюп алганда түгөл оюлуп чыгады. Энди оюуду да бузбаш үчүн кез келген ортосунан сызыктын кез келген жеринен баштап кетүүгө болот. Эң бастысы бирдей бастырып устоо керек астыңгы бөлүгү менен. Көбүнө тапшырыш берүүчүлөргө жарминкелерде болсун келип алдыңа келген адамга түшүндүрүүгө туура келет. Себеби оюуду көп шатыштырат бизде. Азыр көрүп жүргөн шаарсыздар өздериңизде кушкар мүйүз оюун кез келген жерге пайдалана берет. Ал ал негизи кушкар мүйүз оюу тек гана төсөнүшкө арналган. Аны кийимге салууга болмойт мүлдөм. Аяк кийимге салууга болот төсөнүшкө. Ал кийимге салынбайт. Негизи ата бабабыз кийимге тек гана өсүмдүк тектеси оюулар салган. Онун да өзүнүн багыты бар, төмөндөн жогоруга карай багытталуу керек. Жаңа пырагы болсун, гүлү болсун, жаңа кестеленгенде де, кигиз басканда да жаңа өсүп, өнсүн деген маанада, көркейсин, дамысын деген маанада жогоруга карай багытталуу керек. Кыз балаларга да, эр адамдарга да жаңа өсүмдүк тектес оюулар салынат кийинге. Ал энди кошкар мүйүз оюуна келетин болсо, аларда жаңа текеметке, көрпөгө, төсөнүштөргө, жаңа аяк кийим, этиктерге пайдаланууга болот. Энди ушул жерден талдырмабыз козголуп кетпеш үчүн суу себелеп алабыз. Мына жеңибиз биздин. Орнунан козголбойтундай этип суу алып алабыз. Энди ары карай жибек матамызды төсөп тагы да козголуп кетпеш үчүн жана синтетикалык матамызды пайдаланабыз. Бастырып тагы да суулап сабындайбыз. Жылы суу менен энди талдырмабызды толуктай басууга болот. Жибек матамызга биркенче басып чыгабыз. Осылай энди осы әдіс пен калган бөлшектеринде алдыңгы бой, арткы бойду экинчи жеңин осылай жасап чыгабыз. Барлык бөлшектерimiz дайын болгондон кийин бир-бирине бириктирүү үчүн аны биринчи кептиребиз, өтүктөйбүз. Барлык бөлшектерimiz дайын болгасын тигин машинасы менен бириктирип кошабыз. Патриоттук сезимдин аркасында чыгар, сол осы көне, өтө көне салт энди сандык колдонбалы өнөргө жатат, о кийиз басуу менен айналышып жүргөнүм өзүдө сонун аркасы деп ойлойм. Мактаныч болот, ар түрлүү жана көрмө фестивалдарга барып жүрүм, халкаралык. Сол кезде кандай башка элдин адамдары кызыгып, тамсанып, жаңагы сурап, кызыгуучулук танытканда кадимдей маркайып каласың. Және де жаңа өзге ұлт өкілдері, жаңа Корея елінен келген, Австриядан, Германиядан келгендер бұйымдарымызды қалдырмай сатып алып кеткен күндері де болды, қызығып.
Және де сұрап, қызығушылық танытып отырады. Оларда да айналысатын негізі кез келген ұлтта киіз бұйымдармен айналысатын шеберлер бар ғой дегенмен. Бірақ та жаңа мақтанышпен таныстырып, көрсетіп жатамыз өз бұйымдарымызды. Олар біздің жаңа оюларымызға қызығады көбіне. Ал енді құрметті көрермендер, эфирдің тығыздығына байланысты мен сіздерге жаңа тек бір жиынды көрсеткен болатынмын. Енді барлық бөлшектерімізді дайындап алдық. Мынау жиынымыз, мынау алдыңғы бойымыз, мынау артқы бой. Енді барлық бөлшектерін үтіктеп, артық жерлерін қиып, біріктіруге дайындаймыз. Барлық бөлшектеріміз дайын болды. Енді тігін машинасына салып, тігін машинкасында бүйір тігісін қосып, жиынын қосып біріктіреміз. Енді жиынды орнына қосамыз, ұты ойынсына. Ол үшін екі жиынның дәл ортасын тауып белгі қоямыз. Жиынның ортасын тапты, енді ол белгіміз иық тігісіне сәйкес келу керек. Иық тігісіне осылай қосып шығамыз. Жиынның ортасын белгілеп алдым, қалған жерін өзім қойып орнына. Жиынды де бұйымымызды да бір қалыпты ұстаймыз. Созбай, тартпай, өзінің жатқан бойымен тігіп шығамыз. Енді иық тігісін қостық, жиынды қондырдық. Енді бүйір тігісін қосамыз. Қосылған тігісімізді айырып үтіктеп шығамыз. Бүйір тігісі мен жең тігісін айырып үтіктеп болдық. Енді оң жағына аударсақ болады. Шапанды түгел үтіктеп қажет емес. Әр бөлшегі мұны үтіктеген болатынбыз. Шапанымыз дайын болды. Түйме қадауға да болады. Немесе осылай жамылғы ретінде де киюге болады. Ал енді көрермендер, өздеріңіз тамашалаған бүгінгі шапан жасау жұмысымыз аяқталды. Шапанымыз дайын болды. Бұл шапан енді киіз басу әдісінің жаңа техникамен жасалған түрі, ата-бабамыздан келе жатырған осы салт-дәстүр киіз басу өнерін дамытып, осындай деңгейге жеткізіп, ары қарай өскелең ұрпаққа үйретіп, мұраға қалдыру міндетіміз деп ойлаймын. Атадан ұрпаққа қалған қолөнер мұрамыз ешқашан өшпесін.